Отлично. Отлично. Тихо! Тихо! Хабриетер, жігіттер! Жігіттер! Құрметті ағайын, хабриетіңіздер! Ассаламу алейкум, құрметті Павлодар ертісі өңірі! Алейкум салам! Тихо! Енді өздеріңізге баршаңызға мәлім, осы жыл басталғалы Маңғыстау облысында белгілі жағдайлар болды. Сол себептерге байланысты. Міне, бүгін мемлекет басшысы бірқатар жеке жиынды өткізді, бірқатар тапсырмаларды берді. Сол тапсырмалар бойынша үкімет қазір жұмысты жалғасуда. Біз өңірлер біріншіден біз қандай осы Павлодар облысын тұрғындарды өздерін міне жиналып отырсыңдар. Қандай жігіттер, сендер шуламайсыңдар, жігіттер шуламайсыңдар. Сабыр етіңіздер, сабыр етіңіз, бір бірімізді тыңдайық. Да, тәртіпті сақтайық, бір бірімізді тыңдайық. Ана микрофон дұрыс қойдым, қатты шығады анау. Құрметті жерлестер, міне бүгін Павлодар облысында өздеріңіз барша Павлодар облысының не жастары, тұрғындары жиналып отырсыздар. Ең бастысы, бүгін таңертең мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев жеке жиынды өткізді. Үкімет басшыларына, өңір басшыларына бірқатар тапсырмаларды берді. Соның ішінде ең бастысы міне бағаларды өспеуіне қандай қажетті шаралар, шешімдер қабылдануына. Сонымен қатар міне бүгіннен бастап осы өздеріңіз білесіз, кеше үкімет комиссия Маңғыстауға барып жеке ақпаратты жариялады. Сұйытылған газдың бағасы 50 теңгеге дейін төмендетті. Енді былай қарасақ жігіттер, сабыр етіңдер, сабыр етіңдер. Батыстағы өзінің табиғатымен, өңірмен ерекшелігі бар. Осы жеке көліктер көбі 90%-дан астам олар газбен жүреді. Біздің өңірімізде 400 мың автокөліктен тек қана 9 мың газбен жүретін көлік. Біз міне бүгіннен бастап қазір жеке үкіметтен шешім қабылданады. Мені естігіңіздер. Тыныштық керек. Жеке мемлекеттік бақылау, бағаға мемлекеттік бақылау жаңа жүйе енгізілетін болады. Государственное регулирование дейді ғой. Сол ол осы бензинге, отынға,